жетекші мен тыңдайтын болсаңыздар, онда бәріміз құлаймыз. Өйткені мен де пендемін ғой. Бұл жерде әр қайсыңның өздерінің бөлек-бөлек бір қасиеттік жүйелерін болу керек. Мен не істеуім керек? Мен тек соны арттарынан бақылап отырым керек та, Алла жіберіп қойып. Міне қазір мақсатымыз сол. Сол арқылы қисық кетіп баратқан кезде тәйт деп қайтарып отыратын. Мына жер болмайды деп. Міне осындай бұл, яғни біз осы рухани мына малымызды қуаттандыру керек. Яғни енді әйел деген егіндік керек кезінде барыңдар дегеннің өзінде тұрып, ол тек қана біз мына неке тұрғысында төсеп кете алмасу емес, осындай рухани сөзбен енді осындай бір амалмен алмасу ғой. Сондықтан қазір біз сіздің екі айдың ұланда қайтамын деген бәрі сіздің қуат жинап үлгере алмайсыз. Сондықтан сіз өзіңіз, сіз әйеліңіз, әйеліңіз ешқашан да сіздің тікелей енеңізге айтқан соң көнбейді. Солай ғой. Білімді, өйткені заман солай. Орта солай. Сіз қазір өз жердегі 5-6 әйелге басшы болып тәрбиелесеңіз, Алла тағала сіздің әйеліңізді тәрбиелеп береді. Менің қателігім осы екен да. Міне, менің қателігім осы екен. Соны кейін түсіндім де, енді бар, соны орын толтыруда жүрмін. Бұл жерде егер соны көбісі мына сұрақ қойғанда мен бір жаңағы семьямнан қашып жек көріп жүрген жоқпын. Керісінше, бұл жерде айтамын, жаңа соңғы рет барған кезде, кешегі соңғы барғанымда мен түсіндім, әйелім, мен сенен ажырасам, мен байға тием, мен өйтем, анам кетеген кезде сосын айттым, онда енді сен ана жалғыз ініңді құртасың, е соның ұрпағын бір дедім. Көр дедім соны, енді соны жылдайын деп тұрмын. Бұл әлсің істеп тұрғаны ғой. Осы соны айттым, мен қалай ол өздері білер, себебі неге бұндай жағдайда әбіл осылай үзеді. Сондықтан мен енді қалай да көрінбеуім керек, сырттай осындай тұрып рухани қуат беруім керек. Өйткені ал сол төртінші барғанның өзінде мен наздандым, сол көп нәрсені өзім бұзжүрмін. Яғни сүйіспеншілік жоғалды. Бұл жерде сүйіспеншілік жоғалтпау керек екен да. Сіз де қазір өзіңіз, сіз қазір өзі кезде әйеліңіз сағыныш сүйіспеншілік бар ғой. Жақсы жағын есіңе түсіріп, өйткені күнделікті ол жаман жағын көріп тұрған жоқ қой. Сіздің ана бетіңізден қайтып алатқан жоқ. Сізді енді неге ана жамандықтың бәрі жойылып жатыр дейді, сіздің әйеліңізбен арадағы тек жақсылықтар ғана қалып жатыр да, еліктен өтіп жатыр. Міне, бұл да Алланың құдіреті. Неге дәуіштік деген осы мінекей. Дәуіштіктен осы оны анау бір қаңғып жүріп, жаңа мен ел аралап жүріп, мен бір ілімді болдым емес, бұл жерге қуат қосу керек. Көріңіз ба, сізде қазір қанша дегенмен сүйіспеншілік бар, бәрі сізде неғылмағанмен де іреніш алғанымды әйеліңіз сізді сағынады, ол үстінде жалғанады бәрі, қуат алады. Міне осы бұл жағдай екен. Сонда біздің тоқал бәйбіше деген мынау жан жақта тұрып тоқалына келеді, Алтайдан кейін келеді, сол олай болған ғой. Осының өзінде де бұл үлкен ғылым ғой, кезінде осыны меңгерген. Мәні бар, мәні бар, әрқайсысында мән болған. Сондықтан біздің ата дәстүріміз деген сол мынаны жанды көбейту үшін, оны тек жаңа бір нәпсінің қалауы емес, оның бәрі тұрған бізді сақтау үшін осындай біздің ұрпақты, біздің қазіргі керемет болып отырғанымыз осындай, сол біздің ата бабаларымыздың сондай деген ата аналарымыздың сынағынан өткенін. Енді осындай жағдайда мен енді бір жағынан айтам, қателік менен шыққан екен. Көрдіңіз ба, мен ана үнемі құдалай бердім, ана келінді көрсем анау дұрыс емес, анау көрсем ашаланып іштен назданамын, сөйтсем де мен ақыры сол келінмен ортадағы ола жаңағы қуат мен үзіліп салған екен да. Әбіліс көрдің ба, ана солай істетіп жіп үзілген. Жіп үзілгеннен кейін енді мен балам мені ортадағыда солай келін арқылы үздіріп отыр ғой. Мен өз баламды өзім құртуға әкелдім да мына рухани тұрда. Яғни тағдыр түзелген жыл, мен тағдырын бұзуға араларында жүрсем, мен олардың тағдырын бұзады екенімді, сонда яғни құдайдан жауап беріледі де отырады. Ол құдайдың әділдік заңдылығы ғой. Әр нәрсенің карма заңдылығы бар. Сөйте дегенде мінекей осыдан барып бұл жаным құнына құда жағынан да алмасы тоқтайды екен. Құда деген мың жылдық деп неге айтады мінекей? Не осындай жағдай, мұнда келген кезде менің әйелімнің әкесі осы жерде маған аян беріп батасын беріп жүрді. Сосын әйеліме айттым, сенің әкең маған еріп жүр ғой, неге еріп, сен ойлайсың мен? Яғни мен Астанаға келгенім ол қуанып жүр ғой деп. Құқат алмасы ғой, яғни осы жермен құқат алмасы қуанып жүр ғой. Сонда біздің қазақта құда деген маңжылық деген құқат алмасы, біздің қазір мына үйлену, қызды күйеуге беруіміз, біздің баламыз үйлендірудің бәрі маңжылықпен есептелу керек та. Бірақ оны біз
қазір оны жоғалтып алғанбыз, оны қалай есептейміз? Оны тек қана осы аруақтар өз көрсетеді, сонымен жүре керек. Бірінші, қазіргі бізге керек әйелдің тәрбиесі. Қазір өзара қуат алмасу керек. Енді тағы да қазір сіздердің араңызда жатқан енді бір бұл дұрыс қой, осындай жағдай болып, кейде бір қарамас, мен сіздерге ұрсамын, жазбадыңдар, осы зікірде көрген айттым, Алланың көрген хикметін жарияламадыңдар халыққа деп. Қайта-қайта әйтеуір мұжыңдай берем, оның да әйтеуір бір жемісі берген, Нұрмағамбетте кеше әйтеуір мақалалар жазыватыр. Ол неден болады? Ол сізге ұнап көрген, сол зікірдегі көрген мына хикметтер ғой енді, соны өзің соны пайымдай білу керек та. Яғни сіз көрдіңіз, маған айттыңыз, болды, ол қалды осы жерде. Ал енді соны пайымдап жинастырып, Алла тағала мынандайға көрсетті десеңіз, сіз білмегенмен де соны көріп шешімін, яғни сен анаң көре алмай жүрген суретін, бірақ оның шешімі екінші біреуде, бір жазушыда, бір математикта, бір физикта, біреуде тұруы мүмкін. Болмаса болашақта сол арқылы жаңалық ашуы мүмкін. Қағазға түсу керек та. Міне мен айтып жүргенім сол. Сондай қуат алмасу болады. Яғни ананы оқыған адамда өзің бір жартысын табады. Сонан ол оқып түсінбесе де кейде ол өзінде тұр ғой. Сонан біртүрлі өзі бой бір жағып қойды. Бұл жәкең бұны неге көрген екен, ойға қалады да, адамға ойын қозғаймын, сондықтан айтып жүрген сол қуат алмасуымыз керек біздің. Біз қазақ халқында қазір осының бәрі тұрғанда бір бірімізбен бір атаның баласындай осы қуат алмасып, сонда ғана бізде бір бірімізді түсінетін ауызбірлік пайда болады, сүйіспеншілік. Бір бірімізді сондықтан айтылуы жазылу керек. Өзіңнің басыңда өткен қателігіңді ол ертең бұл қалады ғой, 10 жыл 15 жыл өткеннен оның бәрі әшінап нәрсе болып қалады. Бірақ қазір жерде ол бір жамандаған бір ол бір зұлымдық сияқты, ол зұлымдық емес. Керісінше осы арқылы мен өзімнің қателігімді айту арқылы бір адамды құтқарып, сонан бір еркек осыдан бір өнеге құтқарса, маған соның өзі жетеді. Құдайым алдында уәжбі. Бұны сондықтан мен ешқашан да өз қателігімді ол жасырмай айтудан, енді әрине оның бәрін айта бермейсің ғой, менде өзімнің басымнан өткен әлі мүмкін өзімен бірге ала кететін нәрселер бар. Айтуға болмайды, өйткені оған тыңдаушы да жоқ, оны атқарушы да жоқ, оны әркімнің өзіне берген сондай. Сізде сондай пайда болады. Сондықтан біздер енді не істейміз? Мен сіз арқылы, біз үлкендер, қазір біз үлкен болғанда біз қазір орта жасымыз, үлкенге жатпаймыз. Біз пайғамбарлық жасына келіп, нағыз халыққа қызмет істейтін, нағыз қуат беретін, нағыз қалыны елдің осы қорғауға енді рухани тұрғатын біздің қатарымыз ғой. Ана қырыққа толмаған, яғни қырықтан енді асқан жастар емес қазір. Тілшімнің кереметін елді қорғайын олар емес. Біз болуымыз керек мінекей. Өйткені бізге қазір Алла тағала дүниенің сізге де берді ғой нығметін. Мен де алдым нығметін. Құдайға шүкір көрдік қой дүние. Өттік қой өмірден. Барлық дүниенің қызығын да көрдік, шаштық та. Сол арқылы дүниеге күнә де жасадық. Енді ары жағын не істеу керек енді? Енді ақыреттің қызығын көру керек. Мұндай дәуіршілік деген сол. Енді сіз қалай да сол, ана өзіңіздің ағайындарыңыз құтқаруыңыз керек. Ертең айналып дегенде бәрі осылай болады мінекей. Осылай келіп қазір сұраныс қазір. Мен бір ағам енді көнбей имам досына өмірден өтті. Ақыр көнбей кетті. Оны да айтқан, мына бауыр кетті, өйткені біздің тұқымда бақсылық болған. Қараса менде қалған інілерімді де осы анау арамдық жеп атыран. Қыздардың жаңағы қай осылай жүргені, осылар бәрі жеп атыр да, бауырларын тауысып. Мен осылардан қалай құтқарам деген, мен енді өліп кетпесе екен деп. Қазір Құдайға шүкір, мен енді қазір хабар жоқ қой бір біраз уақыттан. Бірақ әйтеуір аруақтар көтерілді, жетелеп жатқан шығар. Сізге де енді қазір қызыңыз дәретпен жүрмейді бәрі. Бірге тұрасыздар ғой. Көрдіңіз ба, сізге енді қазір осы жерде мына тазалықпенен, мына жерден таза тамаққа үйрендіңіз, енді сізге үйіңізге барған кезде үлкен қауіп. Енді екі сұрақтан айтып кетейінші. Жаңағы орыс тілінде неге екі қазақ орыс тілінде сөйлейді дейді. Енді мынада біз бір нәрсені білуіміз керек. Мысалы менің ортам, туған туыстарым ең азы 40-50% орысша сөйлейді, орысша жақсы бар. Қалған адамдар да солай. Менің әйелім де орысша сөйлейді дегенде. Енді мыналар орысша сөйлеп жатқанда олар да тыңдайды ғой. Оларға аздап болсын
жетеп дегендей. Осы ол дұрыс деп ойлаймын. Сіздікі, бұл бір жағынан осы жағы дұрыс орысы. Енді қара, екінші жағынан жаңа Мырзабектің жағдайы, халі алдында Мырзабек мамен қабырласты. Мен өзім төре тұқымнан деді. Енді ол төре деген жалпы ұру жоқ қой өзі. Өзі аржағы толықты ғой. Төремін деді. Сосын мен осы мына тарихатты да өттім, бәрін де өттім, мына кітап шығардым осындай. Алла тағаланың осы кереметтеріне де ол енді хикмет емес, негізі кереметтерге жолыққан ғой енді. Хикмет бөлек, мына хикмет бөлек, адамның ол анау кереметтері бөлек ол. Сөйтіп солардан өттім, мен артқызы көмекші болмайды деді да. Мен сосын жарайды дедім, енді жақсы білім болған ешқандай таласым жоқ, білім керек. Бір адам бар саланы білімді болым деу ол мүмкін емес қой. Бірақ маған нең жіберден, аты жөнін жіберді. Соның аты жөнін жарымды Құраннан сұратсам, енді ішкі дүниесі сізден екесе төмен. Сіздің ішкі дүниесі адам сырты мүмкін таза шығар, бірақ ішкі дүниесі сосын сұрам, Құранды қазақша неше рет оқыдың? Бас киіммен жүресің ба деген, аяғыңда мәсі бар ма деген. Осы сұрақтарыма мен теріс жауап алғаннан кейін, әуел сен осын дұрыстап алды. Өйткен біздің топқа келгенмен де, біздің топ сені қабылдамайды. Бізде сенен әлде қайды білім төмен болғанмен, сенен тақуалы жоғары тұрғандар бар. Сен қосыла алмайсың бұл. Өйткені өрістік, енді білімді жігіт қой, білем түсінді. Сенің өрістік деңгейің оған келмейді деп. Сен білімің керек, бірақ сен өрістің деңгейің келмейді. Бұл жерде құпия тағын осындай тарихатшылар, ізденушілер көп. Бірақ ана Мырзабектің бір енді құндылығы, ана аруағының артындағы бір жетекші, ол ата жолға ең жақыны болып тұр да. Ең жақыны. Ал қалғандарында көбісінде олар ата жолын жоқ демейді, бірақ айтады, біз сендерден, біз керемет, біз ілімдіміз дейді. Ілімдіміз дейді да. Яғни ілімді болсаң, бір ғалымнан кілтін көрсетсе, алған кілтін десең, хикметін көрсет, халықты білсін, соған сонымен бір таразыға түсейді десең, ондайлар жауап бермейді, қаша бастайды. Осындай жағдайда бұл ата жолын сол өзінің сол деңгейіндегі түсінігіменен қазір соны сұхбатты оны жалғастыра беру керек. Сосын енді әрі қарай бұл енді бір жағынан ата жолына қызмет жасаған болады ғой. Оған біздермен қуат алмасу бастады. Оның көп дүниесі өзгере бастайды. Сөйте-сөйте біздің мына қамшыдан өтіп жатыр, яғни тікелей қуат алуға келіп, сонан өткеннен кейін оның көзқарасын өзгертті де, жаңа көп білімдерінің бәрі тазарады. Яғни бір ненің көз ашыла бастайды, соған келгеннен кейін сол арқылы деңгейін бақылып отырады, мына орыс тілді, орысша түсінетіндер кейіннен барып ата жолының құндылығын орыстарға түсіндіретін сол Мырзабектер болады. Өйткені неге? Оның әр шексіз терең менің бірген білімім бүкіл әлемнің бәрін оқыдым десең, ол әшінақ бір ұшқын екен дегенді сол Мырзабекке айтқызу керек та. Ол қайда тұр? Ол қазақтың ішінде тұқымында тұр екен. Дегенді ол айтылатын болса, ертең сол әлем бізге қарай. Сондықтан қазір бізге бір-бірімен қытайша сөйлесетін керек. Өйткені қытайлар тыңдасын, ата жолы не айтып жатыр, қазақ не айтып жатыр деп, бір-біріне деп. Оны біз қазақша сөйлеген қытай болып қалдырып демейді. Ана қытайша жақсы білетіндерді бір-біріне сұхбат жасатын. Бізге мінекей ақпарат керек. Сол сияқты ағылшынша сөйлейтіндер ағылшынша бірінші ата жол туралы бір-біріне сұхбат құрсын. Осыны аша көрек. Сол сияқты кәрісше, немісше барлық қандай тіл бар, сол тілде біз бір-бірімізбен сұхбат құруымыз керек. Бұл анау тұрған шайтандар жамағаты ол ана қарсы болатқан. Өз қазақшаны сөйлемейді, сонан қазақтың одан қазақпен керінше қазақтың ата жолына, қазақтың мына осы біздің салт дәстүріне қызығушылығы соны меңгеруші қайта құштарлар артады. Халықтың біз әлемнің назарын біз өмірімізге қаратамыз. Өйткені ғалымдар тыңдап отыр, мамандар отыр. Біз олар сосын енді солардың бәрі сол өзің тілмен келген уақытта қазақтың тілінің құндылығы, егер де сен қазақ тілін меңгермесең, сен бәрі оны аудармамен түсіне алмайтынын біз соны түсіндіре бастаймыз. Сен орыс тілінің өзі, енді осындай жағдай мынандай болды. Баянбай деген академик кетті маған Алматыда. Академик кісі екенде мен айтты, мынау Иманғали Тасмағамбет кезінде мен осында қорғауға енді сонда ұстаз болған, өзі көп басшылардың бәріне мен ұстаз болғанмын дейді да. Мына орыс тілін мен жетік білемін дейді да. Өзі мына сандық тұрғыда сен енді мына 42-ші санға қарай келе жатсың деп маған жазған кезде мен 4-ші кітап жазып жатырмын ғой. Сөйтіп осы сосын екеуміз мен айттым енді сөйтсем маған
тұңсымнан қағанғына санаға салып та, енді келу әді көкеге айт дейді да, анаған аударсын ондай. Ойды айтап, орыс тіл деген керемет дейді, қандай ұғымды да сиғыз болады дейді да. Қазақтың қандай ұғымында орыс тіл деген ол керемет, бірақ сөзімен сиғыз болады дейді да. Қазір осы жағдай мұна араб ұлтынан үшінде масақшылар да сондай өптір ғой. Бірден арабта былай деген, ол парсыда былай дегенде, ол керісінше, ол арабта парсыда жоқ ұғымда қазақта бар деген, ол қазір біздің ойымызға келмейді әлі, ақылымызға сыймай жатыр оны. Сосын айттым, олай болса сіз былай қылыңыз енді. Сіз таңдаңыз, қазір осы төртінші кітапты келдік, сіз төртінші кітапты аударыңыз дедім да, орысшаға. Сіз аударыңыз, айтыңыз. Сіз мына орысша аудармашы боласыз ба? Онда ақшаңызды айтыңыз дедім, алатын ақшаңызды. Немесе сіз сақтыр болыңыз дедім да. Яғни негізгі аттырумыз, сіз соны аударушы болып, соны аттырсыз болып аударушы деп. Солайға келсек деп, онда мен сақтыр болайын деткенмін. Қосымша екінші оғымда мен де, сол екінші мен соны мақұл дедім. Сонан сүйте-сүйте бір шамалы өзің жағдай дұрысталдың, әйелімен бір келеңсіз кетіп шықпаған деген. Қаша бастады. Ақыры мен енді телефон қазір өсігізгенде тұрып мұны, Байынғалидігін, академикін. Ақыры қашты, сонымен жоғалды адамыз. Неге жоғалды? Кейіне мұна менің шәкіртімде алып келді, Руслан деген жігіт екен, мұна электроника, мұна осы компьютер жаңын бәрін басқарады екен, кабинетін осы Назарбаевтың. Сол екеуі бірге келді. Мыналардан ұқсас жоқ қойдық қойды мұна, мен аударайын десем. Сол айтты, мен ол ғымдатыған не бар? Ешқанда мен бір мемлекеттің жаңа қауіпсіздігіне қарсы нәрсе жазбатқан жоқ болды. Бұл тұрған шығармашылық деп. Соны мақұл-мақұл деп күнгімін ақыр қашы сөйтсем, ол неге қашы десем, сөйтсем ол өзі кейіннен түсінді шама ашылғаны. Мұнардан мен аударылмайтын сөздер, мағынасын белгілейтін сөздер бар екен ғой. Қазір Атажол жазбасында оны аударылмайды. Мәселе сонда болып тұр, қазір біздің тығырыққа тіреліп тұрғанымыз жаңа сол Мырзабектің сол егіне шынында сол осы қазақтың қазір Атажолындырған деңгейіндегі сен ол орыстарға аударып беру үшін әуелі өзі менің деңгейіме көтерілу керек та. Мен ғой енді соны жазған. Маған жаздырып отыр ғой енді. Маған жаздырып отырғаннан кейін яғни ол сол деңгейін көтерілу керек. Ал ол деңгейін көтеру үшін оның алдында қаншама нәрселер тұр. Ол қайда, мен қайда? Мен оның басын, мен бірге дастарханда сол болмаймын. Оның ана киімдеріне болтан, ол дәуішік дегенде, енді мына кім Айболат біраз сұхбат алсын, сондықтан қазір бізге сол сіздер енді көмектесіңіздер, сөйлесіңіздер, сол Мырзабекпенен қалайда сол Мырзабек сияқтыларды біз сөйлетуіміз керек, біз көбірек осы Атажолының хикметін ашуымыз керек халыққа. Осыны әсіресе орыс тілдерді солар арқылы түсіндіңіз. Өйткені оларға сіз орысшалап тікелей түсіндіргеннен көрі, қанша дегенмен ана орысша соны білім деп түсінген және бір жағынан әйтеуір ұстанып жүр ғой. Мен ана тақуалығын ұстанып жүр өзінің несіне қарап. Сол деңгей ол енді биік қой, биік деңгей. Олардың түсіндірген ойқырда сатып олар ыңғайлы болады неге. Біз енді сізбен біздің арамызда әлі біраз әңгімелер бар. Сіз енді тағы да енді өз сұрақтарыңызға ойланып алыңыз, тағы айтатын әңгімелеріңіз оның қуат алмасы туралы, қазір өзіңіз енді үлкендік тұрғысында байқығаныңыз, біздің арамызда кемшіліктеріміз, осыларды міндетті түрде айту керек. Өйткені ол кемшілік барлық жерде де бар. Егер де бізден табылған кемшілік болатын болса, мысалы мен басымдағы бар кемшілік болатын болса, ол басқа жерде 10 есесі бар. Оны бір жасырып, оның қайта біз жұртты олан сайын жаңағы қателесуге ұшыратамыз. Кейінше біз өзің жоғары деп санадың ба, сен өзің жоғары деген санасын өз кемшілігіңді айтып отыру керек та. Міне, осылай болу керек. Бірақ ана көп ақымақтар ойлайды, мына кісі мынандай кемшілігі бар екен деп, өзің әлі шариғаттың екен, басқының кейін хикметін білмейтін, анау намаз оқып жүріп, сол намаздың оқудың хикметін білмейтін масқаршы діншілер, имамдар. Олар қарап отырсан, қазір сол намаздың, жай намаздың хикметіне жоқпағандар, сөйтіп отыр, ол біздерді сынайды. Ол да керек бір жағынан. Сондықтан қазір мен сізбен осындай сұхбатты халыққа шығарғым келіп, сіздің айналып келгенде жасымыз, бір деңгейде тұрмыз. Яғни жиғанда біздің рухани қуатымыз да бірден келіп тұр, өмірге өзі алыс берісіміз де айтуға, көзқарасымыз бір ғой жоғарының.
Қазір мен анау жастарды алып келіп, олармен неған мен оны көп нәрселерді айта алмаймын. Айбалатпен отырған кезде көп нәрселерді айта алмаймын, жұтып қаламын. Жұтқан кезде, мен келе жатқан кезде сөзін қарасам, өзім сөзім тыңдап отырсам, көп сөздерді жұтып отырады екенмін да. Айта алмаймын, тоқтатып басқа тақырыпқа ауысып кетемін. Айтырмаймын. Болмайды. Ана алпыста отырады. Кейбір сөздер басталады да аяқталмай қалады. Аяқталмай қалады. Өйткені неге? Ол әлі ол тыңдаушы жоқ деген сөз де. Солай маған белгілі болып отырады. Сондықтан мен ылғи ортада сөйлейтін сол. Жаңа қарап отырсаң, сізбен сөйлесіп отырғанда кейбір әңгімелерді айттырмай отыр. Жауап тастап отыр. Яғни ол қанда әлі ерте, әлі оның да уақыт келеді деген сөз. Мен жаңа келдім ғой, жаңа бастап, жаңа кіріп отырмын. Оны көрдің ба, мен енді білмейтін өте көп. Қазіргі жағдайда бұл әңгімелерді айтып осындай сұхбат құрып отырған, мен айтқан әңгімелерім сіз арқылы тыңдалып өтіп отыр ма, өтпей отыр ма, соны бақылап отырмын. Өтпегенін алып қалып отырмын. Өтіп отқанына мен соған мінекей осы мына сұхбат деген бізде осындай болып, мына қазіргі отқан өзінің әлеуметтік топта араларымыздағы сұхбат осыны меңгеру керек. Бұл сұхбатты меңгермей, сөз арқылы сен біреуге қуат қоспай, біздің жұмысымыз ешқашан да алға баспайды. Міне осыны қайта-қайта айта беру керек, жазу керек, бір бірімізге өзіміздің кемшілігіміздің, өзіміздің жетістігіміздің осыларды біз үнемі бір бірімізге айтып ой бөлісіп отыру керек. Сен ол кемшілігіңді айтқаннан, жаманмын дегеннен сені Құдай сені жаман қылмайды. Сен жаман деген сен Құдай сені жақсы қылады. Мен өз сынасам өзімнің, балдарым сынасам, әкенің балдары сынау ол міндеті. Әке ешқашан да балаға риза болмайды. Ол қазақ заңында. Әке балаға риза болмайды, ол Құнанбай да абайға риза болмайды. Осылай өз заңдылығы ғой, өйткені әке деген рух ол. Ол қанша деген жоғарыдың жасы үлкен, жоғарыдан ол пайымдайды, алдын бөліп тұрады. Менің осы қателігім бұл да, өйткені өзің жасаған қателігің қата алмасын деп айтылады. Қазір сіз өзіңіз өсіңіз айтпасаң, бәрі айналып келгенде сол қателікті ертең балдарыңыз қайталайды. Өйткені ол сіздің міне тағдыр түзеген сол. Тағдыр түзеген өзіңнің сөзіңді, ісіңді, өзіңнің мына мінсіз сөйлеп, ақылың кірсіз ақыл болмай, мінсіз сөз болмай, адал еңбек болмай, сіздің тағдырыңыз ешқашан да түзелмейді. Мінекей, енді адал еңбек дегенде, қазір сіздің жасыңыз қарай, қазіргі істеп отырғаныңыз, мінекей, ордан отын жағып отырсыз, бұдан артық сіз адал еңбек жоқ. Қызмет жасап отырсыз. Көргенім таздап болсын, жазып отырып топ. Иә, жазып отырып топ. Яғни көрдіңіз бе, пештің қиқметі бар деп. Иә, пештің қиқметі. От жағу деген тазару ғой. Ол да тазартушы, ана ауаны тазартып тұр. Ол бір жағынан зат алмасты, бір жағынан жылу беріп тұр. Көрдіңіз бе, оның қаншама сауап. Не, ол адал еңбек. Енді отқа байланысты маған хикметті көрсетті, мен сіздерге айттым ғой зікірде. Енді сол өзіңіздің келген, көрсеткен, білдірген нәрселерді халыққа жарылау, сол мінсіз сөйлеуді үйрену. Көріңіз бе, осы жағы кемістік болады, мінсіз сөйлеуді. Сол мінсіз сөйлеуді үйрену үшін сіз өзіңіздің білгеніңізді сол халыққа жеткізе беру керек. Көргеніңізді соны жасырмай айта білу керек. Сонда тіліңді түзеледі. Тіл түзеледі, сіздің ойыңыз түзеледі. Міне маңдай көзге ол қуат болады. Сосын кірсіз ақыл деген, ол енді кірсіз ақыл қазір сізде енді ақылыңыз әлі жетілмеген, толық болмағанмен, өйткені ол иманмен байланысты ғой. Менің де ақылым әлі жетілмеген саналық деңгейде. Өйткені оны қазір өзі ақыл жетілмеген десе, анау жетесіздер ғой деп, ой, мыналар ақымақтар екен дейді. Олар өзі әуелі жетені меңгеріп алмай тұрып, анау жетел саналы адамға ақымақ деп отыр да. Мен де қазір сана болмаса бұл жазбалар, мына зікірлер қайдан шығады? Қалайтын сіздер мен арқылы жалғанасыздар зікірге. Ол сана қуатымен ғой. Бірақ менің санам толып болған жоқ. Мен әлі Абай Шәкәрім деңгейіне көтерілген жоқпын. Мен сол деңгейге шығуым керекпін неге. Бірақ санасыз емес, санасызбын деп айта алмаймын. Сондықтан бұл неге жетпей тұр? Менің ақылым кір емес. Демек мүже деген. Бірақ менің ақылым толық емес. Яғни менің иман толық емес. Иман толық емес, енді қазір бәрі иман келдім, иман толды. Мен Аллаға иман келтірдім дейді да, Алла деген бүкіл әлемді жаратушы ғой. Мен Алладан тікелей қуат алып, мен ондай Алла тағаланың кітабына дәрежеге жеткен жоқпын. Алланың елшісінің дәрежесіне мен жеткен жоқпын. Сондай дәрежеге жету керек қой. Миғражға шығу керек мінекей. Миғраж арқылы қуат алу керек. Егер де мен миғражға шықсам, сол кезде мүмкін мен толық иманды болатын шығармын. 70
Анықтақты. Қазақтан 70 шықты дедіңіз ғой. Иә, қазақтан 70 шықты, соның 50-ші жасырын, 10-ші ашық. Сол 10-ші ашықтың өзін біз әлі тауып халыққа жарайымдай отырмыз. Ал оны білдіру үшін деген, мінекей маған қазір сіз керексіз. Мен сіз арқылы сіздің қатарларыңыз бар мынау. Кеше прокурор болды, сот болды, қызмет істеді, мынау басқа ішкі істеріңіз мүмкін, қазір жаңа ақын жазушы майкер көп шығар енді бұл. Қанша дегенмен олар тұрмыстың несінен өтті ғой сынағынан. Бірақ енді сол сынағынан өтті маған болды, немесе мен жасаған күнәм жоқ, күнәм көп, мен енді ондай бола алмаймын деген болмайды мінекей. Бір ғылымды ондай болмақ қайда деп айтпаң, бір ғылымды көрсеңіз абай атамыздай, мінекей мен сізді қалайда сол дәрежені көрсетіп мінекей сол Жәкең сияқты ең болса сол дәрежеге жетуге болады деген үлгін шығарғым келеді мінекей сіз арқылы. Болды, енді сіз мысалы қамшы ұстасаңыз қаншама қуатыңыз тұр. Қамшы ұстасаңыз маған айтып отыр 80-ге дейін деп отыр да, 83-ке дейін қызмет қыласың деп отыр. Ал енді мен еңбекпен келдім ғой, қуатым көбісін жұмсадым ғой. А сіз тыныштықпен келдіңіз қызметпен. Сізде менен екі есе қуат бар. Мүмкін сіз 90-100-ге дейін қамшылайтын шығарсыз. Әр адамның өзінің. Сондықтан мен мынандай болдым, менен артық болмайды деген ол бір ақымақтық. Мен сізді менен артық бір ақымақсыз шығарғым келеді да, ойым сол. Қамшы ұстасаңыз, соны меңгерсеңіз, өзіңіз мына қазір көрсетті ғой енді. Сізге пирамиданы көрсетті. Қайта-қайта маңдай көзімен сізге мынау ұрықтың қалай несінің оттың қалай түсетін ұрық болып соны көрсетті. Енді ол тек қана ол сондай шеңбір болып түсе ме, әлде де біз білмейтін нәрсе көп қой. Соны әрі қарай шығара берсеңіз оның бәрі ғылым. Нұрдың қалай тарайтын крес сияқты. А ол да мінекей ғылым. Мінекей.